«Жау жүрек мыңбала» фильміндегі Зере естеріңізде ме? Иә, Алия Ануарбек араға жылдар салып көрерменмен біздің арна арқылы қауышуды ұйғарды. Кино қызықты әлем, бірақ өте қиын, көп еңбекті, уақытты қажет етеді. Менің ең алғашқы жобам 15 жасындағы режиссер Ақан Сатаевтың «Ағайынды» сериалы. Бұл жоба кино әлеміне маған жол ашты деп ойлаймын. Ол өте сәтті болды. Бүгінгі күнге дейін қарайды. Бүгінгі күні мені қазақстандық кино өте қуантады. Сапалы картиналар түсіріліп жатыр, әсіресе комедиялар. Түсірілім алаңында қызықтың бірі ол «Жау жүрек мыңбаланың» түсірілімінде Құралайдың атынан түскенін есімде. Әлия кино әлеміндегі қызықтарымен бөлісіп қана қоймай, құрбысы Құралай Анарбекова екеуінің достығында тілге тиек етті. Құралай менің өте жақын құрбым. Түсірілім кезінде бір бөлмеде жаттық, өте жақын болып кеттік. Ол өте ашық, өте әдемі, талантты қыз. Ең бастысы оның жүрегі кең. Ол дұрыс бағытта келе жатыр деп ойлаймын. Құралайды жарқын болашақ күтіп тұр. Актрисаның ағынан жарылып айтқандары осы. Үйленген кейін мен Руслан Акунның фильміне түстім. «Герой моей девушки» деген. Ол комедия болған. Сосын мен Инкай Цуйдың фильміне түстім Қытайда. Бір ай тұрдым. Қытайда түскенде маған өте ұнады. Өйткені олардың стилі бірдей бізбен. 24 сағат түсіре береді. Шаршамайды. Сосын мен Астанаға көшіп кеттім. Ұсыныстар болған, бірақ мен бас тарттым, өйткені менің аяғым ауыр болды. Қазір кішкентай қызым бар, Алиша. Жақында бір жасқа толады. Болашақта киноға түсуге дайын болғанды сезгенде, тағы киноға түсуді жоспарлап отырмын. Ал сіз Алияны жақын арада жаңа туындыдан көргіңіз келе ме?